Ахмет Йогенеки, бақыт жолы білімнен табылады десе, зердені жүргізетін бір данышпан білімді оқушылар зердеде болады деген екен өзінше. Ассалаума алейкум, армысындар жетсу арнасын көрермендері. Эфирде зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадырлы көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Бұл жерде бас жүлде, яғни бірінші орын алған оқушыға 2 миллион теңге сыйлық беріледі. Екінші орынға 1 миллион, үшінші орынға жайғасқан білімгерге 500 мың теңге сыйақы бар, демеушісі Алматы облыс әкімі. Олай болса, қадірлі оқушылар, осы мен айтқан жүлделер сіздерге жұғысты болсын деген тілектемін. Қош келдіңіздер. Алдымен сіздерді таныстыра кетейін. Бірлік Ержанат Көксу ауданы Құрманов атындағы нөмір 2-ші орта мектеп. Алпысбай Айнұр Сарқан ауданы Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектеп. Мазакова Замира Қапшағай қаласы Қапшағай орта мектеп гимназиясы. Және де қадірлі көрермен айта кетейік, Шәді Дариға деген оқушымыз болған, осы кезеңге қатысу керек болған, өкінішке қарай отбасылық жағдайымен сайыстан бас тартты. Жалғастырамыз. Әкімбек Анель Сарқан ауданы Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектеп, Наурызбекова Назым Қапшағай Қапшағай орта мектеп гимназиясы. Дайын қалай? Бәрекелді. Сәттілік болсын. Алдымен қай мінбер бұйырады, қара қаптың ішіндегі тастар арқылы білей. Ал, Ержанат, бастайық. Номер 1. Номер 5. Номер 3. Номер 2. Номер 4. Бірінші кезең, құрметті оқушылар, бәйге. Бәйгенің ережесін жақсы білеміз, яғни 1 минут уақыт, 15 сұрақ бар менің қолымда. Бұл жерде жылдамдықта сыналады, білім де бар, барлығы бар. Бірінші мінберде Ержанат орналасты, дайымыз ба? Иә. Yeah. Сәттілік болсын. Ойға қатысты сөйлем мүшелерінің бірі түсіп қалған сөйлем. Қыстырма сөйлем. Толымсыз сөйлем. Мұхтар Әуезовтің Түргеневтен аударған шығармасының атауы. Келесі. 15-ші ғасырда Әбілқайыр хандығы орналасқан аймақ. Тесті қыпшақ. Дұрыс. Барлық қабырғасы тең болатын параллелограмм. Ромб. Дұрыс. Өкпе мен ұлпадағы газ алмасу неге байланысты? Өкпедегі газды көпіршіктеріне байланысты. Диффузия заңына екен. Ең кіші орбиталық қашықтыққа ие ғаламшар. Меркурий. Дұрыс. Ампер ненің өлшем бірлігі? Ток күші. Дұрыс. Жылу сіңіре жүретін реакция не деп аталады? Термоядролық. Эндотермиялық реакция. Сөйлемдегі ойға сөйлеушінің көзқарасын білдіретін оқшау сөз. Қаратпа сөз. Қыстырма сөз. 1822 жылы Сібір қазақтар жарықсының авторы. Михаил Спиранский. Дұрыс. Қазақ сөзінің пайда болған уақыты? 10-11 ғасыр. Көне түрік дәуірі. Қарама-қарсы екі қабырғасы ғана параллель болатын төрт бұрыш. Трапеция. Дұрыс. Бастан, мойыннан, қолдан қанды жүрекке таситын қан тамыр. Вена, көк тамыр. Күре тамыр екен. Ержанат, 1 минут уақыт. 13 сұрақ қойып үлгердік, 6-ауына дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырамыз. Екінші кезек, Анель, сізде. Дайындық қалай? Керемет. Ал, жақсы. Сәттілік болсын. Тұрлаулы мүшелерден ғана тұратын сөйлем. Жақсыз. Жалан сөйлем. Міржақып Дулатовтың Оян қазақ өлеңдер жинағы алғаш қай қалада басылып шықты? Озов. Қазан қаласында Тәуке хан өз билігін күшейту мақсатында. Дұрыс. Қарама-қарсы қабырғалары параллель болатын төрт бұрыш. Параллелограмм. Дұрыс. Ағзаның тіршілік ету қабілетін төмендететін фактор. Алкоголь, никотин. Шектеуші. Атмосфералық қысым немен өлшенеді? Барометр. Дұрыс. Заттардың өздігінен араласу құбылысы не деп аталады? Келесі. Эбониттің құрамындағы күкірттің мөлшері 30-35. Дұрыс. Бірыңғай мүшелермен тұлғалас болып ортақ қызмет атқаратын сөз. Келесі. Ескендір Зұлқарнайынның ұстазы Аристотель. Дұрыс. Еуразия даласындағы қола дәуірінің мәдениеті Андронов. Дұрыс. Ағзаның жұқпалы ауруларға қарсы тұру реакциясы. Дұрыс. Желдің бағытын ненің көмегімен өлшейді? Флюгометр. Дұрыс. Қабылдаймыз. 1 минут уақыттан әл 13 сұрақ қойып үлгердік сізге де, 8-іне дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырамыз. Кезек Замира. Дайымыз ба? Иә. Yeah. Ал, сәттілік. Тұрлаулы және тұрлаусыз мүшелерден құралған сөйлем. Жалан. Жайылма сөйлем.
Абай білім алған Ахмет Риза медресесі қай қалада орналасқан? Семей қаласында. Дұрыс. Қазақ хан тағының мұрагерлері? Султандар. Дұрыс. Трапецияның параллел қабырғалары қалай аталады? Параллелограмм. Табандары. Қанның тромбоциттері деп нені айтамыз? Қанның үйі. Жарғақшасын айтады екеміз қанның. Жоғары температурадағы су көздерінің бұрқақтары не деп аталады? Келесі. Магнит индукциясының өлшем бірлігі не деп аталады? Герц. Тесла. Табиғатта оттектен кейінгі ең жиі кездесетін элемент? Күкірт. Кремний. Баяндауыш сөйлемге ұйытқы болып, бастауыш қатыспайтын сөйлем? Жақсыз. Жақсыз сөйлем. Ахмет Байтұрсынұлы ер сайын жинағын кімге арнаған? Ер сайын жинағын Сұлтан Махмұт Орай. Григорий Патанинге арнаған. Абылай ханның өмір сүрген жылдары? 11-48. 1711-1781. Әрбір бұрышы 120 градусқа тең дөңес көп бұрыштың неше төбесі бар? 6. Дұрыс қабылдаймыз. Замира, 1 минут уақыт. 12 сұрақ қойып үлгердік, 4-өне дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырайық, кезек Назым сізде. Дайын болсаңыз, бастайық. Дайын. Жетеу сөзі қандай сан есім? Жинақтық. Дұрыс. Абай Құнанбаев Татьянаның Онегинге хатын кімнен аударған еді? Дұрыс. 18-ші ғасыр қазақ жерлерін қалпына келтіріп билік жүргізген хан? Тәуке. Абылай. Қиылысатын екі түзудің ортақ қанша нүктесі болады? Дұрыс. Ағзаның өсуін реттейтін гормонды бөлетін бес? Гипофиз. Дұрыс. Жердің құрылысын айқындайтын басты қабаттардың саны? 3. Дұрыс. Энергия грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Келесі. Азот қышқылының тұздары? Нитраттар. Дұрыс. Сөйлеушінің көңіл күйін білдіру үшін қолданылатын? Дұрыс. Шерхан Мұртаза қай жылы дүниеге келді? Келесі. Қытайлар қазақ шекарасына қай ханның тұсында басып кірді? Дұрыс. Үш бұрыштарды өлшеу дегенді білдіреді? Тригонометрия. Дұрыс. Дұрыс. Инсулин ас қорыту ферменті болып санала ма? Жоқ. Дұрыс. Атмосфералық жауын шашындардың мөлшері немен өлшенеді? Келесі. Қатты кристалдық заттың сұйық күйге ауысуы қалай аталады? Конденсация. Балқу. Назым, бір минут уақыт ішінде 15 сұрақтың барлығын қойып үлгердік, 10 сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші кезеңге нүкте қоямыз, сонымен 5-ші мінберде Айнұр, дайымыз ба? Иә. Сәттілік. Дымы құрыды тіркесінің мәні? Шаршады. Дұрыс. Махаббат қызық мол жылдар романының авторы кім? Әзілхан Нұршайықов. Дұрыс. Темір дәуірі қай ғасырды қамтиды? 8-6. Қабылдаймыз. Градустың 60-тан бір бөлігі не деп аталады? Дұрыс. Нефрон капсуласы неден тұрады? Келесі. Жер қабығының ең жоғарғы құнарлы қабаты? Литосфера, топырақ. Дұрыс. Ньютонның бірінші заңы қандай заң деп аталады? Инерция заңы. Дұрыс. Күкірт қышқылының тұздары? Келесі. Бастаушта, баяндаушта зат есім болса, араларына не қойылады? Сызықша. Дұрыс. Әлихан Бөкейхановтың өмір сүрген жылдарын атаңыз? 1893. Жоқ. Келесі. Біздің заманымызға жеткен ежелгі мерекенің бірі? Наурыз. Дұрыс. Диагональдары тең төрт бұрыш қалай аталады? Квадрат. Дұрыс. Қан плазмасының құрамындағы судың мөлшері қанша? 2,5. 90-92%. Жердің ең ортасында не орналасқан? Ядро. Дұрыс. Айнұр, 1 минут уақыт, 14 сұрақ қойып үлгердік, 10 сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Сонымен бірінші кезең аяқталды, оқушылар. Аламанның ережесі, сіздерге ортақ 30 сұрақ қоям, алдымызда тұрған тетікті басып барып жауап береміз. Егер дұрыс жауап болмаған жағдайда мен қарсыластар деп айтам, сол кезде қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой, және есте бар, ал сәттілік болсын. Ойды әсерлі жеткізу үшін жауабы өзінен өзі... Назым? Риторикалық сұрақ. Риторикалық сұрақ. Мен құстан туған құмаймын. Анел? Махамбет Өтемісұлы. Яғни? Автор Махамбет Өтемісұлы. Автор Махамбет Өтемісұлы. Дұрыс, қабылдаймыз. Сақтарды әлемдегі ең әділ? Анел? Гректер. Яғни? Сақтарды әлемдегі ең шыншыл халық деп гректер санаған болатын. Дұрыс, қабылдаймыз. Көп бұрыш қабырғаларының қосындысы? Ержанат? 720 градус. 720 градус? Ол қалай аталады? Бұрыш қабырғаларының қосындысы ауданы, периметрі деп аталады. Енді қабылдасақ болады, дұрыс айтасыз. Гемоглобин қай заттың құрамында болады? Назым? Қанның. Қанның құрамында?
қантамырларын. Қарсыластар. Ержанат. Эритроциттердің құрамында болады. Ақуыз деп жазылып тұр жауабында. Жалғастырайық. Барлық меридиандарда қиылысатын назым? Солтүстігіміздің оқиды. Дұрыс, қабылдаймыз. Электр тоғының кернеуін? Ержанат. Өлшейтін құрал вольтметр деп аталады. Дұрыс, вольт. Қабылдаймыз. Бөлме температурасындағы сұйық күйдегі ауыр металл? Анел. Натрий немесе магний. Яғни, нақты жауап? Натрий. Қарсыласы. Айнұр. Сынап. Сынап, дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Етістіктердің салт және сабақты болып бөлінуі? Анел. Неге табыс септіктерге байланысты? Яғни, табыс септігінің? Жалғалуына байланысты. Жалғануына байланысты. Дұрыс, қабылдаймыз. Оныншы сұраққа келдік, бұл бізде аудио сұрақ дейді. Таныс үн шықса, тетікті басып барып, жауап береміз. Ержанат. Қоңыр күйі. Қоңыр күйі, бәрекелді Әбікен Хасеновтың. Қабылдаймыз. Әйгілі Қозыкөрпеш Баян Сұлу жырының ең көркем нұсқасын таратқан эпик ақын. Айнұр? Шөже ақын. Дұрыс. Үйсін қоғамында дәулетті адамдардың... Анел? Үйсін қоғамында дәулетті адамдардың киімдері көбіне жібек матадан жасалған болатын. Дұрыс, бәрекелді. Жазықтықтағы фигуралардың ерекшелігін зерттейтін. Анел? Жазықтықтағы фигураның ерекшелігін зерттейтін геометрия бөлімі планиметрия. Дұрыс, қабылдаймыз. Өкпе көпіршіктерінде... Ержанат? Өкпе көпіршіктері ауаны сіңіреді, қанға не сіңіреді? Не сіңіреді ол? Өкпе көпіршіктері. Өкпеде өкпе көпіршіктері арқылы оттегін сіңіреді, көмірқышқыл газын шығарады. Бәрекелді, оттегі сіңіреді. Енді қабылдасақ болады. Республика аумағының мұхит деңгейінен ең... Назым? Каспий маңы ойпатындағы қарақия ойысы -138. Дұрыс айтасыз. Нақты жауап, тамаша. Бір-бірінен белгілі бір қашықтықта орналасқан өткізгіштердің шағын кесіндісі бойымен өтетін екі токтың өз ара механикалық әсерлесу заңы. Анел? Екі ток бір-бірін тебет. Яғни ол қандай заң? Заң білмем, ток екеуін тебетіліне белгілі. Бұл жерде енді әсерлесу заңы деп айтылып тұр ғой. Заңын айту керек. Қарсыластар. Ержанат. Инерция заңы емес пе? Бұл ампер заңы екен. Жалғастырамыз. Әр түрлі атомдар біріккенде қандай заттар? Ержанат? Күрделі заттар. Молекулалар. Дұрыс. Күрделі заттар түзіледі. Қабылдаймыз. Тіркестегі басыңқы сөздің мағынасын. Назым? Бағыныңқы сөз, яғни көмекші сөз. Дұрыс. Қабылдаймыз. Ережесін айтып жіберсеңіз, яғни. Негізі тіркесті сөз екі құрамынан тұрады, ол бағыныңқы сөз және басыңқы сөз. Бағыныңқы сөз, басыңқы сөздің жетегінде тұрып, оның мағынасын ашып тұрады. Тамаша. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы қай жерде дүниеге келді? Анел? Мыңтөбема Павлодар облысында, Модан басталатын жерде. Павлодар облысы. Павлодар облысы, иә. Қазір. Меңді қара. Меңді қара? Қарсыластар. Ержанат. Қызылжар ауылы емес па? Жоқ, жоқ, жоқ. Қызылжарға қатысы жоқ мүлдем. Павлодар облысы, Баян ауылы ауданы, Найза Тас деген жер екен. 20-шы бізде фото сұрақ. Экранға назар аударамыз. Таныс бейне болса, тетікті басып барып жауап береміз. Анел? Домалағана? Қарсыластар? Ержанат? Баян Сұлу? Баян Сұлу? Баян Сұлу. Қозыкөрпеш Баян Сұлу. Бәрекелді. Қозыкөрпеш Баян Сұлу кесенесі. Қабылдаймыз. 15-ші ғасырда Әбілқайыр хандығы орналасқан аймақ. Назым? Шығыс Дешті Қыпшақ. Дұрыс айтасыз. Изотермиялық процесті кескіндейтін термодинамикалық күй диаграммасындағы сызық қалай аталады? Ал сіздер.
изотермиялық процесті кескіндейтін термодинамикалық күй диаграммасындағы сызық қалай аталады? Анель? Изотермиялық сызықтар ма? Қандай сызықтар? Изотермиялық. Тамаша, енді қабылдаймыз. Жалғастырайық. Жасушалық құрылысы қай ағзаға тән? Ержанат. Бауырмен жорғалаушыларға. Бауырмен жорғалаушыларға? Қарсыластар. Айнұр. Лизосома. Барлық өсімдіктерге тән екен. Барлық өсімдіктерге. Субарктикалық белдеулердегі ормансыз кеңістіктер не деп аталады? Анель. Шөлдер. Шөлдер. Қарсыластар. Қоңыржай. Қоңыржай. Тундра деп аталады екен. Таңдап алған санақ жүйесінде күштер әсер еткен дененің барлық нүктелері тыныштықта болуы не деп аталады? Анель? Дененің тыныштық күйі. Бір қалыпты күйі. Қарсыласты. Ержанат? Тепе-теңдік күйі деп аталады ма? Тепе-теңдік күйі, яғни механикалық тепе-теңдік күйі. Қабылдаймыз. Химиялық элементтің құрылымы мен сапасы әртүрлі. Екіне одан да көп. Анель? Изотоптар. Немесе аллотропиялық түр өзгерісі. Дұрыс, аллотропиялық түр өзгерісі деген жауабыңызды қабылдаймыз. Әлде біресе бірде сөздері қандай жауап? Айнұр? Кезектес. Кезектес? Кезектес шылауыр. Дұрыс, кезектес мәнді жауаптар қабылданады. Тәуелсіз Қазақстанның ең алғашқы халық қаһарманы атағын алған? Иә? Қасым Қайсенов. Дұрыс, қабылдаймыз. Моғолстанның орталығы? Анель? Алмалық. Дұрыс. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не? Ержанат? Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз үдеуі болмайды, оның түзу сызық бойында бір қалыпты ғана қозғалады дене. Дене дейсіз бе? Жоқ, кез келген зат. Оның үдеуі болмайды. Және жылдамдығы бір қалыпты болады. Бір қалыпты дегеніңіз бірдей ғой? Бір қалыпты өсет, немесе бір қалыпты кемейді. Орын ауыстыра ма олар? Орын ауыстыру болады. Болады, е? Болады. Онда қабылдасақ болады. Тамаша. Құрметті оқушылар, екі кезеңде аяқталды. Алдымен ұпай сандары. Құрметті оқушылар, үшінші кезеңге келдік. Бізде қазір жорға. Жорғаның ережесі енді бұл экран арқылы. Ұяшықта әрқайсыларыңызға жеке дайындалған 5 сұрақтан бар. Ойлануға 1 минут уақыт беріледі. Білеміз ғой? Дайын болсаңыздар бастайық. Екі кезеңді қосқанда бізде Анель 16 ұпай жинады. Сол себепті бірінші болып таңдайсыз. Қай ұяшық? Екінші ұяшық. Көрейік екінші ұяшықты. Өз ара тең дәрежедегі сөйлемдерді байланыстыратын шылаулар, ақын өлімі туралы аңыз поэмасының авторы кім, Алтын Орда атыраған кезде пайда болған тарихи батырлық жыр, берілген екі санның әрғайсына берілетін сан, белгілі бір бетке түсетін күш әрекетінің нәтижесін сипаттайтын шама, 1 минут уақыт. Егер жауаптарыңыз дайын болса, 1 минутты да күтпей жауап бере берсеңіз болады, Анель. Жауап бере берсе болады ма? Әрине болады. Өз ара тең дәрежеде сөйлемдерді байланыстыратын шылау, жалғаулық шылау. Ақын өлімі туралы аңыз поэмасының авторы кім? Қасым Аманжолов. Алтын Орда ыдыраған кезде пайда болған тарихи батырлық жыр. Ер тарғын, Орақ Мамай, Ер Қосай. Берілген екі санның әрқайсысына бөлінетін сан, ең кіші ортақ еселік. Белгілі бір бетке түсетін күш әрекетінің нәтижесін сипаттайтын шама, жұмыс. Жұмыс. Өзгертсе болады ма 5-ін жауабын? Өзгертсең болады, себебі сенде уақытың бар әлі. Күш әрекетін сипаттайтын шама. Уақыт? Қысым. 1 минут уақыт берілді, Анель. 5 сұрақ.
асыққан шайтанның ісі деп бекер айтпаймын ғой негізінде. Асықпай жауап бердің, қысым дедің дұрыс болды, бесеуіне де толық дұрыс жауап бердің. Тамаша. Ал жалғастырайық, келесі болып бізде үй ашық таңдайды. Назым, қай үй ашық? Үшінші үй ашық. Үшінші үй ашықты ашсақ. Өйткені себебі сөздері қандай жалғаулықтар? Ұлпан романының авторы кім? 14-ші ғасырда исламның таралуына қатты көңіл бөлген хандар, жазықтықтағы бұрыштарды өлшеуге арналған құрал, күштің әсерінен денелердің пішіні мен көлемінің өзгеруі. Бір минут уақыт сізге де. Уақыт. Өйткені себебі сөздері қандай жалғаулықтар, себеп салдар жалғаулықтары. Ұлпан романының авторы кім? Сәбит Мұқанов. 14-ші ғасырда ислам дінінің таралуына қатты көңіл бөлген хандар Өзбек хан мен Толық темір. Жазықтықтағы бұрыштарды өлшеуге арналған құрал транспортер. Күштің әсерінен денелердің пішіні мен көлемінің өзгеруі деформация. Бір минут уақыт, Назым. Бес сұрақ, төртеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Ұлпан романының авторы Ғабит Мүсірепов екен, есте болады. Жалғастырайық. Кезек Ержанат, сізде қай үй ашық? Бір. Көрейік, бірінші ашықты. Сізге де бес сұрақ, бір минут уақыт. Туынды сөздер қандай жұрнақтар арқылы жасалады? Алаш партиясының төрағасы кім болған? 1456-1457 жылдары Әбілқайырдың ойраттардан жеңілген қаласы. Айырмашылығы таңбаларында ғана болатын сандар, тыныс салу орталығының қызметі қандай? Уақыт аяқталды. Алаш партиясының екінші сұраққа Әлихан Бөкейханов. Тыныс алу орында бесінші сұраққа өкпе мұрын қуысынан кіреді. Одан кейін кеңірдек, содан ары қарай өкпеге барып, ауа тамырына барады, өкпеде сіңірледі. Айырмашылығы таңбада ғана болатын сандар, теріс, оң және теріс сандар. Минус плюс сандар. Бір мен үшке жауап бар? Бір мен үш. Туынды сөз қандай жұрнақтар? Дың-дың-тың-тың. Анау Сайрам қаласы ма? Жоқ, Сығанақ қаласы. Үш Сығанақ дейсіз, е? Үш Сығанақ қаласы. Біріншіге атауын айта қойш. Қандай жұрнақтар арқылы жасалады деп тұрғы бұл жерде? Сөз тудырушы. Бес сұрақ, бесеуіне де дұрыс жауап бердің, жарайсың.
Жалғастырамыз, келесі кезек. Екі кезеңді қосқанда бізде 13 ұпай жинапты. Айнұр, қай ұш? 4-ші ұшық. Көрейік 4-ші ұшықты. Анағұрлым, едәуір сөздері үстеудің қай түріне жатады? Ақиқат пен аңыз романының авторы кім? Орта ғасырларда қамыстан, кейде ағаштан жасалған музыкалық аспап. Қабырғалары мен ішкі бұрыштары тең дөңесі көп бұрыш. Жер шарындағы ең үлкен аралды атаңыз. Бірінші сұрақтың жауабы... Күшейтпелі істеу? Жоқ, салыстырмалы істеу. Ақиқат пен аңыз романының авторы Әзілхан Нұршайықов. Үшінші сұрақтың жауабы сыбызғы. Төртінші сұрақтың жауабы дұрыс көп бұрыш. Бесінші сұрақтың жауабы Гренландия. Бір минут уақыт, Айнұр. Бес сұрақ төртеуіне дұрыс жауап беріңіз. Анағұрлым, едәуір сөздері үстеудің қай түріне жатады? Мөлшер үстеуі екен. Жалғастырайық. Бізде енді 5 және 6-шы ұяшық қалды. Бұл Замира сізге бұйырады. Қайсысын таңдайсыз? 5-ші ұяшық. Көрейік. Бірнеше сөзден тіркес, бір мағынаны білдіретін тіркес. Жүсіпбек Аймауытов қай жылдар өмір сүрді? Моңғол шапқыншылығынан кейін қайта жанданған 17-ші ғасырға дейін өмір сүрген қала, Еуропа елдеріне жасалған жорықта ғұндарды кім басқарған? Ағзадағы негізгі энергия қоры. Жауап берсем болады? Дайын болсаң зәрине болады. Бірінші сұрақтың жауабы ол тұрақты тіркес. Жүсіпбек Аймауытовтың қай жылдары өмір сүрді жауап жоқ. Үшінші сұрақтың жауабы отырар. Төртінші сұрақтың жауабы Атила. Бесінші сұрақтың жауабы майлар. Майлар? Иә. Жүсіпбек Аймауытовты бәлкім есіңе түсіріп көрерсің, өйткені сізде әлі уақыт бар негіз. Уақыт енді аяқталды. Жоқ па? 5 сұрақ, 1 минут уақыт үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жүсіпбек Аймауытов қай жылдар өмір сүрді? 1889-1931 жылдар екен. Ағзадағы негізгі энергия қоры – көмір, су. Сонымен құрметті оқушылар, үшінші кезеңде аяқталды. Кезек қазақ қазынасында. Қазақ қазынасы, енді бұл жерде салт дәстүр, ырым, тиімдар, шешендік сөздер тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қоямыз. Ережесі екінші кезеңге ұқсас. Бұлай айтуының себебі тетікті басып барып жауап береміз. Қарсыластарға да бір мүмкіндік беріледі. Дайымыз ба? Сәттілік. Күз айында дихандар мен бағбандардың құрметіне орай ұйымдастырылатын мереке. Назым? Сабантой. Сабантой, дұрыс қабылдаймыз. Елдің аса құрметті, беделді адамдары арасындағы достық, сыйластық, қарым-қатынастарда сый-сияпат немесе құдалар арасындағы қалың мал, киіт орнына жүретін сый беру дәстүрі қалай аталады? Ержанат? Сый-сияпат көрсету?
Сиаяпат көрсету. Қарсыластар. Анель. Сиаяп. Бес жақсы деп аталады екен. Білімдінің сөзі ем, мейірімі көп, өзі кең сөзінің авторы. Ержанат. Жиренше шешен. Қарсыластар. Анель. Төлеби. Мағжан Жұмабаев айтқан екен. Жалғастырамыз. Байғаз беру дегеніміз қандай сөз? Анель. Жаңадан бір зат алған кезде тума туыстарыңа немесе үйге келген адамдарға көрсетесің, сол кезде саған көрімдік ретінде берілетін затты байғазы деп атаймыз. Дұрыс, қабылдаймыз. Оспанның үш әйелі қалса, Айнұр? Мұхтар Әуезов, Абай жолы романының үзінді. Дұрыс айтасыз. Нешінші томындағы білесіз бе? Шатасыз. Абай жолы кітабын оқыдыңыз ба? Енді оқып бастадым. Енді оқып бастадым? Жақсы, сәттілік болсын. Жас отаудың шаңырағы көтерілген соң, ағайын туыстар оған шашу шас, керегесі кең болсын, босағасы берік болсын деген тілек айтады. Ет жақыны босағаға жылқы байлайды. Я назым? Атбайлар дәстүрі. Атбайлар, дұрыс қабылдаймыз. Соғым сойғанда балаларға лайықтап жүрек, бүйрек араластырып, шағын сыбаға дайындау салтын қалай атайды? Ержанат? Бесік қазан ба? Бесік қазан? Жоқ. Енді? Жауап жоқ. Қарсыласты. Соғым сойғанда балаларға лайықтап жүрек, бүйрек араластырып, шағын сыбаға дайындау салты қалай аталады дейді. Бүйрек деп аталады екен. Жалғастырамыз. Тілашар қандай салт? Анель? Бала мектепке барған кезде тума туыстарына аталып өтетін той. Дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Мәтелді жалғастырыңыздар. Ұялмас бетке, Ержанат? Ұялшақ артына. Ұялшақ артын? Жоқ, ұялшақ артын айтады. Қарсыласты. Ұялмас бетке, тұршалғасы? Ұялмас бетке талмас жақ береді деген екен. Жас бала есі кіргенде жеке тай атап, атқа мінгізу салты қалай аталады? Жанира? Атқа мінер тоқым қағар. Атқа мінер тоқым қағар? Иә. Қарсыластар. Анель? Ашамайға мінгізу. Ашамайға мінгізу. Дұрыс қабылдаймыз. Қазақта абысындар бас қосып. Назым? Абысынасы деп аталады, яғни олар бір үйге жиналып, тәтті дәмділерін шығарып, өздерінің сырласады бір-бірін. Дұрыс, бәрекелді, қабылдаймыз. Ғазиза енді суық, қатал табиғаттың еркінде. Өмірінің ақыры... Анель? Мұхтар Әуезов қорғансыздың күні шығармасынан үзінді. Дұрыс қой, бірақ осы жердегі үзіндіні, я болмаса қорғансыздың күнін өзіңіз бұлай кіші кірім, нақты қысқаныңызға түсіндіріп бере аласыз ба? Шынын әтсен, қорғансыздың күнін оқымақ, үнтек осы үзінді тебебі ғазиза деген кейіпкер арқылы таныдым. Әдебиет пәнінен ғана оқыған бойынша есімде екен. Жақсы, олай болса қабылдаймыз. Басты оқысаңыз болды. Бастаңғы дегеніміз қандай сал? Замира? Жалпы үлкен кісілер үйден кетіп қалған кезде, үйдегі кісілер барлығы бас қосып, ойын ойнап, одан кейін барлығы көңіл көтеруін бастаңға деп атаймыз. Яғни, кімдердің бас қосуы ол? Балалардың үйде қалған адамдардың. Жақсы, қабылдаймыз. Бала дегеніміз жас қой, жастардың бас қосуы. Халықтың кемеліне келіп өркендеп өсу үшін, ең алдымен азаттық пен білім қажет деп кім айтқан? Ержанат? Төреби. Қарсыластар? Айнұр? Ахмет Байтұрсын. Шоқан Уәлиханов айтқан екен. Жалғастырайық. Тіл адамның адамдық белгісінің зоры? Ержанат? Абай Құнанбай. Қарсыластар? Айнұр? Махмұт Қашқари. Ахмет Байтұрсын. Мақалды жалғастырыңыздар. Адасқанның айыбы жоқ. Ержанат? Қайтар жолын табалса, қайтар жолын білгенге. Ма сондай? Адасқаның айып жоқ. Қайтар жолды білгенше, тапқанша. Жоқ, жоқ. Я, мағынасы бір боп тұр.
дегенмен де өткен сайыста бізде мақалды жалғастыруда бір сөзден шатасып кеткенге бола нан мал деген сөзге бола қабылдамаған болатын сол себепті де әділ болсын қарсыластар. Адасқанның айыбы жоқ. Ай-ай-ай, есіме түсті. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапқан соң деген екен. Ауырған адамды бірнеше күнге кейде айлап, оңаша үйге сақтап, оны балгерлер шықтап, дұғалап, қағып емдейді. Ауыру адам сол кезде ешкіммен сөйлеспей, тіл қатыспай. Бұл ырым қалай аталады? Бұл ырым қалай аталады? Тіл кестіру деп аталады екен құрметті оқушылар. Әмеңгерлікке анықтама беріңіз. Айнұр? Әмеңгерлік дегеніміз, мысалы, қазақ халқында бір отбасында ағасы немесе інісі қайтыс болса, сол ағасының әйелін інісіне жар етіп берген балалары басқа үйге барып жетімсіремесін деген мағынады. Жақсы, дұрыс, қабылдаймыз. Құрметті оқушылар, барлық кезең аяқталды. Зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өтетін үш оқушыны хабарлаймыз, және де ұпай сандар. Сонымен құрметті оқушылар, бүгінгі сайыста төрт кезеңді қосқанда 24 ұпай жинап, келесі кезеңге өтті Ержанат, құтты болсын. Және де бізде 26 ұпай жинады Назым, жарайсыз. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы бірінші орынмен өтті келесі кезеңге Анель 30 ұпай. Ал енді Айнұрдың ұпай сандары 23, Замирада 12 екен. Өкінішке қарай ұпай сандары енді сәл болса да жетпей қалды. Десек те, бұнымен әлі жарыс, қызық, білім аяқталған жоқ, құрметті оқушылар. Біріншіден сіздерге алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Екіншіден ұлттық бірыңғай тестілеуде сәттілік болсын баршаңызға. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.